Сосын, мама, енді көшіп бара жатырмыз жаңа үйге. Мынаның ішінде мен көрдім, 8 көйлек, 14 орамал бар. Мына киіміңізді бір тастаңызшы енді, болды ғой енді. Басқа киім кисең. Әй, үйден шығармасаң, қаяққа киемін бұны? Жақсы, мама, енді бір сумкаға бәрін жинаңыз, керек емесін лақтырайық, мама. Болды, өзіңіз қараңыз ішінен. Қай нәрсені лақтыруға болады? Иә, мен ана жақтан Мына автобус жер қараймын. жанып тұр екен, құдай тағала, суық болғанға қабат қабат киініп алдым. Уф. Уф, жанып кеттім ғой. Мынаның бәрін лақтыр дейді, мынаны қалай лақтырамын мен, құйттай қыз кезімнен жинағанымды? Қалайсыңдар, балалар, жақсысыңдар ма? Кемпірлердің бәрі ана жаққа кетіп қалды ғой, неғып отырсыңдар шетте? Иә, мынаны лақтыр дейді, мынаны қалай лақтырамын мен, мынаны қалай лақтырамын? А? Мынаны несін лақтырамын? Шайнектің астына қоймай. А? Ай, мынаны дейтін, ай. Неше жыл бойы осыны дастарқан күймей осымен тұрды ғой. Лақтыра алмаймын. Айнұр, берейін ба саған? Сәлем қайда? Ей, айнұр. Лақтырмаймын бұны, салып аламын. Мынаны лақтыр дейді, мына носкиді қалай лақтырамын мен, мына носкиді, а? Мына көрсетейін сендерге. Қазіргілер, жастар тіпті носкидің қадірін білмейді. Басы ғана жыртық мынаның. Мына қара, тіпті бүп-бүтін, тым жақсы. Ә, кемпірлер біледі қалай келгенін осының. Мынаның өкшесі жыртық. Екеуін қабаттап киіп аласың, бітті, бүп-бүтін. Міне. Шынымен ғой, мынау дейтін тіпті рақат, жылы бір жағынан. Лақтыра алмаймын бұны. Бұны қалай лақтырамын мен? Мына сумкада мынаны лақтыр дейді, ай, сүтті неге құямын, лақтыртамын. Банкі деген қатып қалады, лақтыра алмаймын. Мынау дейтін, ойбай. Мына банкіні қыста жегенде әлемет осы огурцияды. Мынаны қалай лақтырамын? Мынау борсықтың майы. Мынаны қалай лақтырамын? Қаздың майы. Мынаны қалай? Иттің майы, а, иттің майы. Білмеймін, бірдеңенің майы дейді әйтеуір. Иә. Мынаны қалай лақтырамын? Ласковый май, ha, ласковый май. Бұны лақтырайын енді. Соткамда бар ғой. Мына тіпті мыналардың бәрін тіпті лақтыратын тымы жоқ. Мына өткенде бір тойдан, той бастардан алып едім, осыны берейінші Айнұрма. Мә? Алсайшы. Жақсы, мынау ертең май айында таптырмайды. Тіпті мына, ай, мынаны қалай лақтырамын? Мына қара, ойбай, мына қара, мынау дейтін енемнің көйлегі ғой, мынаны қалай лақтырамын мен, а? Мына қара, мына енемнің көйлегін қалай лақтырамын? Енемнің көйлегін былай лақтырамын. Ойбай, мына жердегі біраз келіндер, біраз келіндер енесін, енелерің қандарың ішіп жүр міне. Бәрің от души күлдіңдер ғой. А? Мына, мына, мынасыны қалай лақтырамын? Мынау кожаный деп беріп еді өткенді, көрейінші. Ойбай, мына өртеніп жатыр ғой құры-құры. Құдағиым беріп еді, құлаққа теуіп кеткен ғой. Мынаны қалай лақтырамын? Мынау бүп-бүтін майка, мына бір киітті де тастады, ең болмағанда ыдыс жуасың ғой мынаумен. А, дұрыс па? Қой, мына, ойбай, мынаны қалай лақтырамын? Мына қара тіпті. Өшір! Шалымның 8 мартқа бергені ғой. Осыдан 10 жыл бұрын. Қой, бұны лақтырмаймын. Ей, вай, мынаны қалай лақтырамын? Мына. Қай қайдағыны еске түсіріп сен де. Қой, лақтырмаймын бұны. Мына жерді, мына мынаны мынаны қалай лақтырам? А, өшір. Бұған музыканың қатысы не? Мынаны, мысалы, лақтырсам, лақтырып жіберемін ғой бұны. Бірақ ертең ана парын тауып алсам, мынаны неге лақтырдым деймін ғой. А, қой, лақтырмаймын. Мына туфлиді лақтыр дейді. Ай, ойбай, бүп бүтін мына, қара. Мынаны жазда мынаны шлепка қыласың, қиып тастап. Тым жақсы туфли, лақтырмаймын. Міне, лақтыратын дымы да жоқ тіпті мына жерде. Әй, ойбай, мына шашылып жатыр ғой, құрғыр. Мына жерде тіпті лақтыратын дымы да қалмады мынаның, бар ғой. Жа, балаларым қайда кетті? Мынаны қой, мынау. Қанат. Қыста жылы ғой, лақтырмаймын бұны. Қанат. Ә, не істеп жүрсің? Мысық іздеп жүрмін, үйге кіргіземіз ғой. Қанат несі? Мысықтың аты Қанат емес пе үйдегі? Аманғали емес пе? Ол иттің аты ғой ол. А, иттің. Так, мама, сонымен не болды? Мына сөмкеге бәрін салдыңыз ба? Мен алып кете берейін ана Ай, жақтан. тұра тұр. Мынаны да ал. Мама, айттық қой, бір ақ сумка аламыз болды деп. Ал, ал. Жақсы, онда осы екеуін алайық, болды. Ей, мынаны да ал. Мынаны Сол да енді ал. алты сумканы енді ана үйге де тасимыз ба, мама? Қош, болды, тастап кетіңізші. Онда мен тастап алмаймын. Отырамын, бітті. Ал. Ал. Оф. Одан да мен сындырма. Не сындырасың? Салдырлатпа, сындыра. Болды, мама, бәрін аламыз, жүріңізші. Бар ма? Алдың ба? Алдым, Бар, жүріңіз, болды, онда ана жақтан барамын. машина күтіп жатыр енді. Эхе. Осылай қылмасаң, бұлар бәрін алмайды. Ал енді. Ойбай, енемнің көйлегі бар екен ғой. Ойбай. Бұны қалай лақтырам? Енемнің көзі ғой бұл деген. Енем мені лақтырғанмен, оны мен лақтыра алмаймын ғой. Иә. Ә. Мынаны қалай лақтырам? Духым да жетпейді осыны лақтырайын десем. Иә, айналайындар, мына әрдайым ата енелеріңнің көзін сақтап жүріңдер. Иә. Осындай көшпегендерің көшіп, үй салмағандарың үй салып, үйге кірмегендерің үй алып кіріп алыңдар. Иә, еліміз тыныш, берекелі, мерекелі болыңдар, айналайын. Ә, иә. Әрдайым елімізде болсын, жақсылық болсын. Енелеріңді лақтырмаңдар. Ә. Бәрекелді, театр.